Қазақ сөзі еркін, тәуелсіз деген ұғыммен пара-пар. Бұл туралы түркі парсы зерттеулерінің маманы Джу Юпли мәлімдеді. Қазақ халқының түп тамырын зерделеумен 20 жыл бойы айналысып жүрген канадалық ғалым бүгін Алматыда жаңа кітабын таныстырды. Елімізде алғаш рет жарияланып отырған басылым 6 жыл бұрын ағылшын тілінде жарық көрген. Отандық тарихшылар ғылыми еңбекке оң бағасын беріп, еліміздің рухани жаңғыру жолында үлкен жаңалық болуы мүмкін деген пікір білдірді. Алматының төрінде жаңа кітабының тұсауын кескен канадалық ғалым Джу Юпли 15 жыл бойы ғұмырын қазақты терең зерттеуге сарп етіпті. Ғылыми еңбекті жазу үшін тіпті 5 жыл бойы өзге тілдерді меңгерген. Оның қазақтық және қазақтардың қалыптасуы постмонголдық орталық Еуразиядағы мемлекет және бірегейлік атауымен жарық көрген кітабы шетелдік сарапшылардың көңілінен шығыпты. Басылымның басты ерекшелігі еліміздің құрылу тарихы шетелдердің 15-16 ғасырдағы көзқарасымен суреттелген. Қазақтар ұлы көшпелі халықтың тікелей ұрпағы болған және көшпелі дәстүрді қалыптастырған. Сондықтан мен қазақ халқының тарихына қызықтым. Алайда көп ғалымдар тарихқа терең үңілмейді. Қазақтар туралы еңбек жазу үшін мен қазақ, орыс, парсы, түрік, шағатай, қытай, француз, неміс, моңғол тілдерін үйрендім. Ал зерттеуіме тіреу болған түрлі деректерге сүйенсек, қазақ сөзі еркін, тәуелсіз дегенді білдіреді. Ең алғаш ағылшын тілінде басылып шыққан ғылыми кітап 2017 жылы орталық Еуразиялық зерттеулер қоғамының ең үздік еңбегі ретінде танылыпты. Елімізде қазақ және орыс тілдерінде жарық көрген еңбекте ғалым қазақтылық феноменіне баса назар аударған. Бұл зерттеу қазақтар мен өзбектер, украиналық казактардың байланысы мен айырмашылығын ашып көрсетеді дейді шетелдік сарапшылар. Это первый раз, что один автор. Бұл еңбекте бір ғана автор өзге мемлекеттердің тарихында жазылған дәлелдерді жинаған. Ғалымның айтуынша қазақылық феноменің терең мағынасы бұл адамдардың сол замандағы өмір сүру дағдысы деген түсінік. Осының бәрін автор жүйелеп, тұжырымдап көрсете білген. Айта кетейік, дөңгелек үстелге қазақтың тарихын зерделеп жүрген өзге де шетелдік мамандар қатысты. Қазақ елінің құрылуын өзге қырынан көрсете білген еңбек тарихымызға жаңа дем бергендей дейді отандық сарапшылар. Тек өзіміздің тарихымызды өзіміз жазып, өзімізге арнайтын болсақ, онда шетелдегі мысалы ғалымдар керек қылмайды. Біздің еңбектерімізді мойындамайды, бағаламайды. Ал егер біз шетелмен жұмыс істесек, шетелдің ғалымдар біздің еңбектерімізді мойындаса, біз олардың еңбектерін бізді Қазақстанда насихаттасақ, әрине оларға да тиімді, бізге де тиімді. Біздің рухани жаңғыруымызға, біздің рухани байлығымызға осындай кітаптың шығу бізге өте тиімді. Ғылыми еңбегін таныстырған ғалым қазақтылық дәстүрі тек қазақ халқының емес, өзге мемлекеттердің де құрылуына негіз болды деп ой қорытты. Аяулым Күлжігіт, Мейрам Исабеков, Алматы телеарнасы.